Қыздар, классический маркетингтің ақшасы қалай саналады? Любой маркетингті бізде классика болғаннан кейін төбедегі адам барлығын ала бермейді. Бізде астыдан бастап төленетін болады. Енді қараңыздар, мынау сіз келдіңіз, 5 адамыңызды тіркедіңіз. Бірақ 5 адамыңыздың барлығы активный болған жоқ. Мысалы, мынауды активация жасаған, мынауды активация жасаған жоқ. Мына кісіңіз 100 балл жасады, мына кісіңіз бірден активно жұмыс жасай бастады. Мына веткаңыз сізге полностью 1300 бала келді. Мына веткаңыз сіздің 50 бала келді делік, иә. Сіз общий 1000 балға шықтыңыз. 1000 бал 12%-ға көтерілдіңіз. Енді фармасида қалай есептейміз? Бізде 1000 балды көбейтеміз 12%-ға, көбейтеміз 1,15 коэффициентке, көбейтеміз. Қазір қандай курс Беларусь рубль соған? 175, иә, выплата кезінде. Сіздің командаңызға бөлінетін ақша ровно 36.225 теңге. Енді сіз қараңыз, сіз жалғыз жұмыс жасаған жоқсыз, командаңызда бір активный ветка. Яғни көп ақша осы активный веткаға кететін болды. Оны қалай есептейміз? 1300 көбейтеміз. 1300 бізде әлі 12-ке жеткен жоқ, 9%. 1300-ді көбейтеміз 9%-ға, көбейтеміз 1,115 коэффициентке, көбейтеміз 175-ке. Тең 23.546 мың теңгеңіз мына веткаға кетеді барлығына. Ол мына астынан бастап бөлінетін болады. Қалдығы мына жерде өзіне қалады. Но ветка полностью 23 мыңды алып кетеді. Мына жақта 100 балыңыз бар. Ол 4%-ға шықты. 100-ді көбейтеміз 4%, коэффициентке көбейтеміз 850. Енді общий веткаға бөлінген ақша, содан 23.547 алып тастаймыз мына сумманы. Тағы да 805 теңгені алып тастаймыз. Мынау сіздің таза табысыңыз. Көрдіңіздер ме? Егер, мысалы, сіздің осы ақшаңыз полноценно сіздің өзіңізге түссін десеңіз, сізде веткаларыңыз одинаково жүрсе, вообще керемет. Мысалы, сізге 1500 керек, мына жерде веткаңыз 500, мынау 500, мынау 500, мынау 500, мынау 500 әкеп отырса, сізде мысалы таза 1500. Яғни сіз онда 500-ді көбейтесіз. 500-ді көбейтесіз. 500 бізде 4%, жоқ 6%. Көбейтесіз 1-ден 15-ке, көбейтесіз, мысалы 175. Курс қай Беларусь рубль сондайға көбейтесіз. И осыдан шыққан суммадан, мысалы, мынау алады, мысалы, қалған сумма, мысалы, сіздікі болады. Түсінікті ғой, осылай есептейміз. Директорскийде де тура солай. Мысалы, менде 5 ветка бар. 5 ветка бар. Мысалы, мынау 2000 бала келу мүмкін, мынау 1000 бала келу мүмкін, мынау 1500 бала келу мүмкін, мынау 1000 бала келу мүмкін, мынау 700 бала келу мүмкін, примерно. 2000, 4000, 5500, 6200. Вот 6200-ді көбейтеміз 22%-ға, көбейтеміз 1,15-ке, көбейтеміз, мысалы, 175-ке, тең болады. Общий сумма шығады. Мыналар өздерінікін алады. Осы общий суммадан минусовать етеміз. Қалдығы менікі. Бірақ бізде 15%-дан бастап дополнительно бонус роста қосылады. Бонус роста, мысалы, 15%-да 18 мың теңге. Командаға емес, жеке өзіңізге. 18%-да 27 мың теңге. 22%-да 36 мың теңге қосылады. Меған, мысалы, осы шыққан суммаға бәріне таратылады. Қалдығына маған тағы да 36 мың теңге қосылады. Вот осылай есептелінеді, қыздар. Бізде до директора кішкене ақша сондай көп емес, но біздің акцентіміз директордан кейінгі. Мысалы, сіз келдіңіз ғой. Сіз директор болғаннан кейін сізге бонус роста 36 мың. Ол бір.
иә. Екінші жәнегі структурадан маркетинг планға сай 22%. Мысалы, мына жерде 6000 бала кеп тұрса, бір командам, иә. Қалған мына 4 команда, мысалы, тоже 6000 бала кеп тұрса, иә. Мына 6000-ды есептейміз, точно так же әрқайсы өз кусочектарын алады, қалғаны маған. Бұл примерно 150 мыңдай болуы мүмкін. Обычно солай шығады. Бұл екінші. Үшінші директорский бонуста алатын ол автобонус. Автобонус алу үшін сіздің отрывыңыз обязательно 6000 болу керек. Автобонус бұл 108 мың. 108 мың. И төртіншісі бізде алатынымыз премиямыз бар. Премия ол бір-ақ рет қой енді. 360 мың. Директорский бонус. Бонус бұл 5%. Ол біз мына бір директордан аламыз. 60 мың. Сонда қараңыз. Міне 60 мың, 108 мың, ай сайын алатымыз 150 мың, 36 мың. Көрдіңіздер ме? 180, 280, 60, 340, 350 мың теңге. Біз именно директорға дейін всегда кішкене аз болуы мүмкін. 150, там, 130, 200 мың ғана болуы мүмкін. Директордан кейін резко ақшамыз өсетін болады, потому что бізге мынау қосылады. Түсінікті ғой, е? Сондықтан директор болып, директор шығаруға ұмтылу керек. Но уже 15%-дан кейін ұмытпаңыздар. 18 мыңыз, 27, 36 мың жеке өзіңізге ғана, командаға бөлінбейтін, өзіңізге төленетін ақша бар. Ал егер мысалы 2 директор шықса, мынау көбейеді, автобонус көбейеді, мынау да көбейеді, премияңыз да көбейеді, мынау ғана 36 мың болып қала береді. 3 шықса, мынау 3-ке көбейтесіз, мынау да көбейеді, мынау да көбейеді, мынау қалады. Премияңыз көбейеді, сөйтіп көбейе береді, қыздар. Нарық пустой, тек қана әрекет жасау керек.